үміті мен күдігі қатар жүретін ұлттық бірыңғай тест сынағы жақындап келеді. Ел ертеңі болар жас түлектеріміз сынаққа сақадай дайын ба? Биылғы ұлттық бірыңғай тестке қандай өзгерістер енгізілді? Бақшаба ма, бапшаба ма? Жас түлектердің сыннан сүрінбей өту үшін ата-ана мен оқушыларға берілер кеңес қандай? Жас дәурен бағдарламасының кезекті саны осы сұрақтарға жауап іздейтін болады. Сонымен биылғы ұлттық бірыңғай тестті тапсыруда өзгерістер болатыны жыл бойы талқыланып келді. Әлі күнге дейін ұсыныстар толастар емес. Соңғы шыққан, яғни 2016 жылдың 16 қараша күні шыққан Қазақстан Республикасы ғылым және білім министрлігінің нөмірі 660 бұйрығы бойынша биылғы түлектер ұлттық бірыңғай тест сынағын келесі шарттар бойынша тапсыратын болады. Биылғы ұлттық бірыңғай тестілеуде бұл жер екі блоктан тұрады. Бірінші блокта нақты үш пән бар. Бұлар қазақ тілінің сауаттылығы. Екінші, ол қазақ тілінің сауаттылығы, онда оқу сауаттылығы деп аталады. Оқу сауаттылығы. Екіншісі математикалық сауаттылық. Үшіншісі Қазақстан тарихы. Оқу сауаттылығымен үшеуінен де негізгі 20-20 балдан әрқайсысы 60 бал жинау мүмкіншілігі бар талапкердің. Қазақстан тарихы бұл жерде тест түрінде. Оқу сауаттылығы да тест түрінде, математикалық сауаттылығы да тест түрінде тұрады. Енді екінші блок бар. Екінші блокта екі таңдау пәні қарастырылған. Олар бұрын осының алдындағы ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырған кезде бала негізгі мамандық бойынша бір ғана таңдау пәні болатын. Ал осы жолғы ерекшеліктің бірі екі таңдау пәні болып отыр. Таңдау пәні бойынша бала мысалы үшін медициналық білім алуды көздесе оқушы міндетті түрде биология және химия пәндерін таңдайды. Бұл жерде тапсырманы орындаған кезде 30 сұрақтан 60 сұрақ енді бұл жерде ұлттық бірыңғай тестілеу тағы да бір ерекшелік бар. Бұл бірінші және екінші блок бойынша жоғарғы оқу орнынан үміткер талапкер міндетті түрде шектік балды жинау керек. Ол шектік бал нақтылы атап өткен кезде бірінші блок бойынша, яғни оқу сауаттылығы, математикалық сауаттылық және Қазақстан тарихы бойынша кемінде 5 балдан кем бал жинамау керек. Егер 3 пәннің біреуінен 5 балдан төмен жинап қалса, бала жоғарғы оқу орнына құжатын өткізуден мүмкіншілігінен айырылады. ОБТ 11 жыл бойы оқып тоқыған білімнің сыналар шағы. Алайда аталған сынақ жайлы қоғамның пікірі екі жақта. Бірі пайдасын алға тартса, бірі жетіспей жатқан тұстарын ұсыныстары арқылы білдіруде. Негізі қажетсіз деп ойлаймын ОБТ-ны. Өйткені адамдар балдардың психологиясын бұзып, әркім кері реакция береді сияқты. Достарым көбісі былай құлап, өмірде түңіліп кетті, сондай кері жақтар көп болды, өйткені соған қарай айтып отырғанмын. Біз баяғыда оқыдық қой, енді сол біздің экзаменіміз дұрыс сияқты мына ОБТ-дан да. Мұғалімдер мектептің рейтингісін көтеру үшін бүткіл басқа оқудың программасын қойып қояды да, тек қана сол ОБТ-мен ғана балаларды оқытады. Яғни 6-шы сынып пен 11-ші сыныптың аралығындағы барлық нәрсені бір 5-6 айдың ішінде жаттап шығады. Яғни одан кейін ол университетке барған кезінде мүлде сабаққа деген құлшынысы төмендейді десек те болады. Өйткені бүкіл энергиясының барлығын бір 5-6 айдың ішінде салаттағаны, ол оқушы 4 жыл бойы демалады десек те болады. Мысалы өзім мен физика мамандығы пәнін таңдадым и физика жағынан технический университетке түстім. Қатты этот не болады, қиыншылықтар болады, ол тексеру жақтарынан әкімшіліктен сол жақтар қиын болады. А былайынан ОБТ жазу, ол әр баланың өзін білім тексеру, ол өте пайдалы және керек деп есептеймін. ОБТ-ның тесттері маңыздысы ішінде тесттер. Қысқа уақыт аралығында мысалы бірнеше тақырыпты қамтып өтуге болады бір деген. Мысалы қараңыз, емтихан барысында мысалы ол да өзіндік тұрғыда бар. Кеңестік дәуірде мысалы аңсап жүрген кісілердің де айтатыны бар, мысалы біздің дәуірде де білім болды деген сияқты. Бірақ ол кезде бір 3 тақырыпты қамтитын болса, бұл жерде мысалы бір 25 сұрақ арқылы 25 тақырыпты қамтып шығуға да мүмкіндік
кімнің аузы босаса, қолы босаса, соны жаман дейтін уақыт болып кетті. Сондықтан біз ОБТ мәселесінде мемлекетте бекер қарап отқан жоқ сияқты. Осы бір биылғы сынақты, тестті алып көреді. Алдағы уақытта нәтижелі болады деген сенімдеміз. Көбіне ата-аналар ОБТ-ның балалар үшін өте күрделі, әрі дайындыққа уақыт тапшы екенін алға тартады. Дегенмен, мамандардың айтуынша, бұл нағыз оқып дайындалатын балаға жоғары оқу орнына түсуге ең тиімді мүмкіндік дейді. Бала да білім болу керек, оқу керек, еңбектену керек, іздену керек. Еш нәрсе жоқтан бар болмайды. Сен оны жаңағы кездейсоқ белгіге салып, наугад дейді ғой, ойдан белгіге салып, бұл дұрыс шығады деген нәрседен үміттену жалған. Сондықтан бірінші, бала бір жыл уақытың бар. 10 жыл оқыдың, 11 жылда бір жыл уақытың бар. Өйткені ол сенің алдағы уақыттағы өмір бақиға таңдауы. Бітіруші түлектерге ОБТ-ға тек мектептегі бітірген жылы қатысу міндеттелмейді. Оқушылардың кейбірі сынақты келесі жылы тапсыра беруге болады екен. Дегенмен, темірді қызған кезінде соқ демекші, 11 жыл алған білімді дер кезінде өз қатарластарымен бәсекеге түсіп оза шабуға тырысқан абзал екенін ескертеді. Себебі, келесі жылы дәл мектептегідей жіті дайындалу мүмкіндігі болмауы мүмкін. Бұл ОБТ-ға дейін бір жыл бойы оқушы өзін медитациялық жолменен, психологиялық жолменен дайындау керек. Өйткені бұл қобалжу деген әрбір адам бойында кездесетін, кез келген адам бойында кездесетін құбылыс. Ол заңды құбылыс. Мысалы, біз бұны қобалжу неден пайда болады десек, екі баланы қатар қойып, және біреуінің қолына тола сүт беріп, екіншісінің қолына пустой шелекпенен екеуін мінекей ОБТ-ы басталды. Сен кір. Енді анау жолдың арғы бетіне жүгіріп барып келіңдер десек, бірінші бетінде тола шелегі бар сүттегі бала қобалжиды. Өйткені ол сүтті төгіп шашып алмау керек. Сынақты тапсырмас бұрын барлық білім ордаларында тек білім жағынан емес, сонымен қатар балаларды психологиялық дайындау тәсілі көзделеді. 9-шы сыныптан бастап арнайы мамандар баланы сынақ кезінде кездесетін қорқыныш, қобалжу секілді нәрселерден бойды қалай аулақ ұстау керектігін үйретеді. Психологиялық кеңесіміз оқушыларға ОБТ тапсыратын кезде ОБТ-да бірінші ең сұрақтың оңайын белгілеп тастау керек, оңайынан бастау керек. Содан кейін күрделісіне, кеңісіне көше берген жөн. ОБТ-ның алдында міндетті түрде біз мысалы өмір тәжірибесі бар, міндетті түрде қазақта мақал бар ғой, қуанған мен қорыққан жылаған қорыққан бірдей деп. ОБТ-ға бір күн қалғанда бала бір жыл, екі жыл бойы дайындалады. Ертең ОБТ деген күні ол міндетті түрде ұйықтай алмайды. Бірақ ұйықтады деп ойлайды. Мектепте оларға кеңес беріледі. Демалыңдар, миларын тыңдаңдар, бірақ үйіне барған кезде ол әртүрлі нәрселермен дайындалады, 11-12 болады, сонымен сағат 4-те ең бірінші тұру керек, сонымен 2-3 сағатын ол көзін жұмып өткізеді, онда да ұйықтау екіталай. Сондықтан ең кем дегенде ата-аналарға берер кеңесіміз ОБТ-ның алдында бір күн бұрын баланың миын тынықтырып ұйықтауына көңіл бөлуіне жағдай жасау керек. Ұлттық бірыңғай тестілеудің балаға берер мүмкіншілігі зор, себебі ол барлық балаға бір мезетте бірдей мүмкіншілік береді. Әлеуметтік жағдайы төмен немесе жоғары болуы еш кедері келтіре алмайды. Сонымен қатар, бұл сынақ арқылы бала 11 жыл оқыған білімінің деңгейін небәрі 3-4 сағаттың ішінде біле алады. Мамандардың айтуынша, сынақ өткеннен кейінгі болатын қобалжуды көбіне оқушылар емес, үлкендер жасап жататыны әрине көңілге қонымсыз. Керісінше, төмен бал жинап қалған бала психологиялық түрде көмекті ең алдымен ата-анадан күтетінін естен шығармағанымыз абзал. Ұлттық бірыңғай тестілеу кезеңінде осы сәттерден сүрінбей өтемін бе, қалаға мамандығыма жоғары оқу орнына түсе аламын ба, түспеген жағдайда қандай бағыт таңдаймын деген сияқты сауалдарында ата-ана бірлесе отырып жауап табу керек. Көп жағдайда мектепте, қоршаған ортасында оның араласатын жасөспірім балалардың пікірі, ұстаздардың беретін бағасы кейде өмірде дәл баланың ішкі өзіне беретін бағасымен сәйкес үндестік таппауы мүмкін. Өйткені баға кейде қате беріледі. Тіпті ата-ананың өзі баланың ішкі әлемін дұрыс бағаламауы мүмкін. Ал ол бала өзіне тым сенімді болуы мүмкін. Өмірде оны басқаша дәлелдеп шығуы мүмкін. Сол үшін меніңше осы ОБТ-ға келгенде цифрдің өмірде санның көп жағдайда еш нәрсе шеше бермейтіндігіне, оның сенің арманың жетуіне ешқандай кедергі жасамайтындығына осы ата-ана әңгіме сөз арқылы, сырласу арқылы соны баласына түсіндіріп беру қажет деп есептеймін. Ұлт болашағы бәсекеге қабілетті білімді ұрпақ екенін қайталай отырып, биылғы түлектерге сапарлары сәтті, қадамдары құтты болғай деп тілек білдіреміз. Алла зейіндерін ашып, мақсаттарына жеткізгей.